Aylıksız saylap sandaldı. Almatıda kuruluş kompaniyasından jalaqısını öndüre almay jürgen jumuşlar jinaldı. Tapsırı salgan merdiger kompaniya jüktelgen jumusta ayaqtağanmen akşanı 4 aydan beri bermey jatır deydi. Sol sebepti kol asındağılardın aylığın töle almay otırganına şağımdanat. Al Elitstroy kerisinçe olardın özü kınalı deydi. Tolığıraq taraptar pikirin tıngdap qaytqan әріптесім Asqarbek Qazanqap bayandaydı. Кеше ғана қоршау арғындағы құрылыста жүргендерге енді бұл жақтың есігі жабық. Жалақының жайын күйттеп кезектірет келгенмен оларды қарсы алған ешкім жоқ. Элитстроймен келісім шартқа отырған мердігер компанияның өкілі 10 миллион теңгеден астам ақшаны ала алмай жүргенін алға тартады. Бұл жерде компаниялар көп алмаған. Бұл жерде тағы да 1 мен 2 бар. Ол жерде де бар жаңа ақша ала алмай жүрген компаниялар. Жалғыз біз емес, Элитстрой басында бізбен сөйлесіп жүрді. Атқара беріңдер, ақша аны түсет, мені түсет деп біз күтіп жүрдік, жарайды деп. Содан кейін уже май айында бізде уже ақша қалмады. Біз компания бүкіл өз ақшамызды мына жерге салып, біз вообще айтып отырмын ғой. Бір тиын ақша қалған жоқ компанияда. Атқарылған жұмысты айғақтайтын құжаты болғанмен айлық алмай сергелденге түскендерге әлеуметтік жағдай тізесін батырып ақ тұр. Айтуларынша соңғы 4 айдан бері қарыз ұйығына батып отбасын асырау мұңға айналған. Осы жерде бригадир болып істегем 50 балаға. Декабр айында 5 этаж салдық. Соның ақшасын әлі берген жоқ. Балалар квартирасы бар, кредиттер бар, ақшасын ешқайсысы берген жоқ. 12 миллион ақша қарыз. Элитстрой компаниясы. Соны әлі берген жоқ. Бұл жақта ешкім төбе көрсетпегесін жұмысшылар Алматының қақ ортасындағы компанияның кеңсесіне келді. Сыртқа керіле шыққандардың жүзінен мұндай құдайы қонақты күтпегендері көрініп тұр. Жиналғандардың арасынан тек екі өкіл ішке жүрсін деген шартпен ғана кіргізді. Компанияның атқарушы директоры жауапкершіліктен аттонын ала қашты. Айтуынша мердігер компания атқарған жұмысында кеткен олқылықты түзетпегені үшін арты осындай жағдайға ұласқан. Біз әр келген сайын ескертпені орындасын деп айттық, көп рет айттым. Олар мамыр айында құрылыс алаңын тастап кетті. Сол уақыттан бері бәрін қалпына келтіргенде біз бұл мәселені шешер едік. Амал жоқ, сосын арадағы келісім шартты бұздық. Мәселе қайтқан жұмысшылардың енді айлығын даулап еңбек инспекциясына арызданудан басқа амалы жоқ. Бұл даудың нүктесі тек сотта қойылатын түрі бар. Асқарбек Қазанғап, Алмас Әбдешев, КТК, Алматы.